Солтүстік қазақстандық диқандар цифрландыру арқылы астық шығымдылығын 30 центнерге арттырды. Өңірде егіс алқаптарының 95% электронды картаға көшірілген. Фермерлер ұялы телефон арқылы ауа райын, топырақтың құнарлығын, егіннің өнімділігін дәлме-дәл біле алады. Қазір астықты аймақта озық технологиямен жұмыс істейтін 107 шаруашылық бар. Диқандар қауымының айтуынша, бұл еңбек өнімділігінде арттыруға мүмкіндік берді. Тағы бір айта кетерлігі, заманауи жүйе мал шаруашылығына да кеңінен енгізіліп жатыр. Бүгінде 7 сүт кешені цифрландырылған. Қашымай басталғандан аяғына дейін, күзге дейін бәрі түгел көрініп тұрады. Сол кезде мынау учетный информационный центр космосъемок жасап, 3 күннің ішінде оны реальный времени көрсетіп тұрады. Сол кезде анау вегетационный период көрінеді түгел.